ситуация с банкротством БТА и бегством Облязов слишком запутанна, чтобы однозначно делать выводы о его виновности. Казахстандағы құқықтық әділеттілік ақиқат пен аңызатты социал-демократтар азаматтық тыңда өткізді. Әрине елдегі құқықтық әділеттіліктің ақиқатын сынап, аңызын әжуа етті. Билік партиясының 15-ші съезі қарсаңында бүгінгі меншевиктер Астанадағы соңғы өзгеріске де өз пікірлерін білдірді. Сыртқы істер министрі де болды, мемлекеттік хатшы да болды, премьер-министр де болды. Сенаттың төрағасы да болып жұмыс жасады. Бір адамды қайта айналдырып анда да мында да қоя беру, бұның бәрі жаңағы бүгінгі кадрлық проблемалардың барлығының белгісі деп ойлаймын. Тұяқбай Мырза Тоқаевтың оралуы саяси ауа райын өзгертпейді деп кесіп айтса, коммунист Алдамжаров билік экс һәм жаңа сенат спикерінің қолына тиюі мүмкін. Жас түркілерді киндер сюрпризге теңеп, Қазақстанның демократиялық таңдауын тұншықтырушылардың бірі болған Тоқаев сол 2000 жылдың басында президент емтиханында 5 деген баға алған дейді. Жасыратын ішің үлкен жүзің азаматы, бірінші үмітке болып түгені. Үлкен жүз өзін билікті өзіне қолына ұстаймын деген өздерінің осындай әңгімелер халық арасында көп. Екінші, бұл кісі қайткенмен де бұл Россияда бұны Қытайда екеуі, бұл екі жақта бұған еңбегі бар, бұны екеуі де қолдайды. Үшінші, бұны қолдайды жаңағы соғысының адасында жүрген элиталар қолдайды. Біріккен ұлттар ұйымында тәжірибе жинап келген Тоқаев сенатты салмақты ете түседі. Биліктің елбасы қалауымен ауысуын қамтамасыз етеді. Яғни сенат төрағасы ретінде тақ мұрагерінің үлкен саяси сахнаға шығуына кепіл болады дейді саясаттанушылар. Қасым-Жомарт Тоқаев, с одной стороны, представляется удобной компромиссной фигурой. Қасым Жомарт Тоқаев бір қарағанда тәуелсіз саяси тұлға болып көрінеді. Ал шындығында саяси бәсекеге, саяси дүбірге түсе алмайды. Өйткені маңайында өзі ықпал ететін топ жоқ. Тоқаев формалды түрде лидер фигура. Артында Назарбаевтың ықпалы бар саяси элита тұрған. Что называется формального лидера? Нұрсұлтан Назарбаевтың полномочиясы бітетін болса. Ал саясаткер Балташ Тұрсынбаев соңғы кезде көп айтылатын тақ мұрагері тақырыбына тыжырына қарайтынын жасырмайды. Елдің фасадтық демократияға ет үйреніп, монархиялық билікке көндіге бастағаныма деп ашуға мінеді. Қандай әңгіме мұрагер, мұрагер. Таңертеңнен кешкешкейтін айтатыны, кім мұрагер болады? Ешкімде мұрагер болмау керек. Халық кімді сайлайды, сол екінші президент болу керек. Халықтық жиналысы деп болады. Ұлт жанашырларының халықтық жиналысы. Қазақ мемлекеттілігінің тұжырымдамасын жасауға кіріскен ұлтшылдар алдағы қарашада құрылтай өткізбек. Елде әлеуметтік дүмпулер болуы әбден мүмкін деген олар құрылтайда қордаланған мәселелерді талқылап, одан шықпақ жолды да іздемек. Ал Кемелұлының жоғарғы палатаға қайтып келуін жақсылыққа жорыды. Қазақстан президенттік парламент мемлекетке бет алып отыр. Мен соның нышанын көріп отырмын. Неге десеңіз, бір адам бүкіл мемлекет басқармайды. Яғни біз бұның алдында президенттік мемлекет болып кеттік. Енді біз 50% бұны уже уақыттың өзі алып келатыр. Яғни парламент, әкімдер, министрлер, басқа да лауазымдар парламент арқылы сайлауға келеді. Түбі. Осылайша Тоқаевтың оралуы біршама болжамдар мен талқылауларға себеп болды. Жуырда ғана шеттегі 5 миллион қазаққа қатысты зардапты заң мақұлдаған сенаттан халықтың әлі де бір кемеліс күтері анық. Төрағасы мен қатардағы сенаторлардың дені тағайындаудан тұратын жоғарғы палатадан елбасының да бір кемеліс күтетіні ақиқат.